Бастықпараттығарына өз жұмысын жалғастырат, студияда Жансая Қожахмет, қайырлы таң. Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың Ресейге жұмыс сапары басталды. Елбасы борты кеше қас қарайған кезде Мәскеуге келіп қонды. Бүгін Нұрсұлтан Назарбаев Ресей басшысы Владимир Путинмен кездесіп, халық шаруашылығы жетістіктері көрмесі аумағындағы Қазақстан павильонын аралайды деп жоспарланған. Айта кетейін, былтыр павильонды жөндеу жұмыстары қолға алынып, биыл аяқталды. Сонымен қатар елбасы Мәскеу қаласының 872 жылдығына арналған мерекелік іс-шараларды тамашалайды. Бұдан бөлек, бүгін Ресейдегі Қазақстанның мәдениет күндері басталады. Отандық мәдениет қайраткерлері 5 күн бойы Мәскеу сахналарында өнер көрсетпек. Қазақстандық кино туындылар да көрермен назарына ұсынылатын болады. Жаһандық ядролық қарусыздану. Әлем әрекетке дайын ба? Тұңғыш президент қоры жанындағы әлемдік экономика және саясат институтының алаңында осындай атаумен дөңгелек үстел өтті. Қатысушылар ядролық қарусыздану бойынша қолданыстағы жүйеге арналған жаңа сын тегеуіріндер мәселелерін талқыға салды. Шараға қауіпсіздік саласындағы дүние жүзіне беделді сарапшылар, сонымен қатар химиялық қаруға тыйым салу жөніндегі ұйым өкілдері де қатысты. Сақа сарапшылар қызу пікір білдіріп, өзекті мәселені талқыға салды. Қоғамда, әсіресе жастар арасында ядролық қарусыздану идеясын насихаттау қажеттігін баса айтты. Ядролық қауіп-қатерді төмендетудің жаңа жүйесін жасау керектігін тілге тиек етті. Осы орайда ядролық қарудан өз еркімен бас тартқан Қазақстан әлемге үлгі деуге толық негіз бар, деді сарапшылар. Ыстықкөл аңырақай 2019. Дәл осындай атаумен Қазақстан мен Қырғызстан қарулы күштерінің бірлескен оқу-жаттығу өтті. Екі елдің арнайы мақсаттағы бөлімшелері 5 күн бойы әртүрлі операция орындап, қауіпті жағдайларға қарсы дайындықтарын пысықта. Тәріптесім Аслан Қаженов жалғастырады. Земля 21. Я гроза 3. Прием. Бірлескен оқу-жаттығу теориялық және практикалық бөлімдерден тұрады. Яғни алғаш күндері сарбаздар даярлық элементтерін пысықтап, әскери топография мен байланыс ұйымдастырудағы білімдерін жетілдірді. Одан кейін оны таулы қыратты жерлерде жүзеге асырып көрді. Әсіресе қарсыластың барлауына қарсы күрес жүргізіп, заңсыз қарулы құрылымдарды оқшаулау бойынша арнайы операцияны орындады. Ең бірінші кезең ол практикалық түрде таулық аймақтарда сақтандырғыштың көмектерімен таудан түсу және көтерілу, содан кейінгі жауынгерлердің ары қарай іс-қимылдарының дұрыс атқару болып есептеледі. Барлық жеке құрам толықтай дұрыс меңгеріп таулы аймақтан түсуге жүзеге асыруда. Ендігі кезең ол біріккен топтармен бірге арнайы мақсаттағы жаттығуларды орындау. Қазақстан қарулы күштерінің атынан оқу-жаттығуға екі арнай мақсаттағы топ және бір брондалған топ қатысты. Барлығы 30-ға жуық әскери қызметші жұмылдырылды. Наблюдаю подход разведывательного дозора, незаконное воинское формирование, количество числе боевиков. Как приняли прием, я Беркут. Айта кетейік, екі елдің қарулы күштері мұндай бірлескен іс-шараларды жиі өткізіп тұрады. Мәселен, өткен жылы аңырақа 2018 оқу-жаттығуына қос мемлекеттің 300-ден аса әскери қызметшісі қатысқан болатын. Аслан Қаженов, Хабар 24. Арыста болған оқиға еліміздің қарулы күштерінде түйткілді мәселелер қордаланып қалғанын көрсетті. Сондықтан жуық арада жаңа тұжырымдама бекітіп, соның негізінде тегеурінді әскер қалыптастыруымыз қажет, деді мемлекет басшысы өз жолдауында. Президент Қасым Жомарт Тоқаев қорған саласына жұмсалатын шығыстарды реттеп, қаржы жүйесін қайта қарауды тапсырды. Сондай қарулы күштердің материалдық базасын нығайтып, әскери қызметтің беделін арттыру да күн тәртібінде. Президент тапсырған осы маңызды мәселелерді жүзеге асыру үшін ұлттық ұланның бас қолбасшылығы 3 жылдық бағдарлама әзірлеп жатыр. Ол жайлы 65-05 әскери бөлімінде болған кездесуде жан-жақты баяндалды. Жиынға еліміздегі 12 әскери бөлімнің офицерлері мен сарбаздары қатысты. Бірінші қандай организационный штабтың структура дейді, соны қараймыз. Екінші айтайын деп едім, кәсібілігі көтеру үшін біздің офицер контрактингпен біз әдіреп сол сабақ өткіземіз. И материалдық техника жақтан. Бағдарламаны қазір біз бекітсек, 3 жылға сол материалдық техника жақтан біз осыны жаңа машине, сосын қару-жарақ сол жақтан алу үшін мобильдік осы әскерді көтеру керек.
Солтүстік Қазақстан облысында Зенченко және К серіктестігінің сүт өнімдерінен ішек таяқшалары табылды. Мұндай олқылықты ресейлік мамандар анықтаған. Ветеринарлық санитарлық талаптың бұзылуына байланысты. Россельхознадзор мекемесі аталған кәсіпорын өнімдеріне 5 қыркүйектен бастап шектеу қойды. Аталған фактыны бүгінде жергілікті мамандар да растап отыр. Сондықтан 9 қыркүйектен бастап арнайы тексеріс жұмыстары жүргізілмек. Жалпы биылғы жылдың 8 айы ішінде аталған кәсіпорын көрші орналасқан Қорған және Омбы облыстарына 500 тонна сүт өнімін экспорттаған. Бұл компанияға тексеріс ашылады. Бұл тексерістің ішінде мынау шығарып атқан ауылдан келіп атқан сүттерінің пробалары алынып, мынау зертханаға зерттеуіне жіберіледі. Сол зерттеуінің несін аяқталғаннан кейін, нәтижесі аяқталғаннан кейін, ары қарай бұл енді 3 айдың ішінде 10 рет тексеріледі. Өйткені бұл талаптың өзі солай. Петропавлда кәмелетке толмаған қыздарды зорламақ болған 2 факты бойынша тергеу амалдары басталды. 2-ші қыркүйек күні кешкі сағат 6-лар шамасында 2006 жылы туған бала 8 жасар қызды зорламақ болған. Қазір аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 124-ші бабының 1-ші бөлімі бойынша іс қозғалды. Ал 2-ші оқиға 4-ші қыркүйекте орын алған. Онда белгісіз біреу 17 жастағы бүлдіршінге қол жүгіртіп, арам ойын жүзеге асырмақ болған. Екі факты бойынша бір қатар сараптамалар тағайындалды. Тергеу барысы солтүстік Қазақстан облысының полиция департаменті басшылығының бақылауында. Алматыда заңсыз жұмыс жасап келген 11 ойын бизнесі анықталды. Бұл мегаполистің экономикалық тергеу департаментінің қызметкерлері жүргізген тексеру барысында белгілі болды. Ойынды тоқтат деп аталатын шара аясында 3 аптаның ішінде 24 ойын терминалы, 50-ге жуық компьютердің процессоры және көлеңкелі айналымда жүрген 200 мыңнан астам теңге тәркіленген. Бір айта кетерлігі, ойын аппараттары казиноларда ғана емес, әлі де шағын дүкендердің ішінде тұр. Ойнайтындардың дені 45 жасқа дейінгі ер азаматтар. Ал заңсыз казинолардың иелері өзінің көлеңкелі бизнесін жасыру үшін түрлі әдістерге көшуде. Мысалы, Алматы қаласы Ақсай ауданында компьютерлік клуб ретінде тұрған, бірақ ішінде заңсыз ойын бизнесін ұйымдастырған азаматтың жұмысы анықталды. Жедел іздестіру шаралары барысында ол жерден компьютерлік техникалар, кассасынан қаражат және сонымен қатар лотереялық жалған құжаттар, тағы да басқа да заттар тәркіленген болатын. Аталған факты бойынша, яғни заңсыз ойын бизнесін ұйымдастыру бабы бойынша Қазақстан Республикасының 307-ші бабымен қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Қарағандыда еліміздің жаңа экологиялық кодексі жобасы бойынша алғашқы қоғамдық тыңдаулар өтті. Жаңа кодекстің негізгі бағыттарының бірі ластаған төлейді халықаралық экологиялық қағидатын іске асыру. Демек, қоршаған ортаны ластаған кәсіпорындар экологиялық зиянды өтеуі тиіс болады. Яғни, тиісті іс-шараларды жүзеге асыруға арналған шығындарды өз мойнына алады. Бұл кодексте қоршаған ортаны бірнеше рет бұзғаны үшін жауапкершілікті күшейту, сонымен бірге қоршаған орта эмиссиясынан түсетін қаражатты қайда бағыттау керегін шешу, нақты бір аймақтың экологиялық жағдайын жақсарту секілді нормалар көрсетілген. Жиынға қоғамдық және үкіметтік емес ұйымдар, табиғат пайдаланушылар мен мемлекеттік органдардың өкілдері қатысты. Кездесудің қорытындысы бойынша жаңа экологиялық кодекс жобасының соңғы нұсқасын әзірлеу кезінде ескерілетін ұсыныстар айтылды. Айта кету керек, Қарағанды облысындағы өндіріс ошақтарының экологияға келтіріп отырған залалы да аз емес. Сол себепті аймақ алдағы 3 жылда экологияны жақсарту бағытына 35 миллиард теңге жұмсамақ. Біз экологиялық кодексте бюджетке қатысты мәселелерді жаңа тұрғыдан қарап жатырмыз. Яғни, экологияны ластаған үшін түскен қаражат 100% экологияны жақсартуға жұмсалуы тиіс. Ал заманауи жаңа технологиямен іске қосылған кәсіпорындар бұл төлемдерден босатылады. Біз әлемдік тәжірибе бойынша жүйелі жұмыс жасауымыз керек.
2024 жылға дейін мемлекетті қызметкерлер мен ұлттық компаниялардағы жұмысшылар саны 25%-ке, яғни 4-тен 1-не қысқартылатын болды. Бұл процесс 2020 жылдан басталады, деді мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің Қазақстан халқына жолдауында. Президент тиімсіз кадрлерді қысқартып, одан үнемделген қаржыны пайдалы қызметкерлерді материалдық тұрғыдан ынталандыруға бағыттау керек, деді. Саясаттанушы Нұрлан Сейдін бұл дұрыс шешім деген пікірде. Мемлекеттік қызметкерлердің санын қысқарту, мен ойымша бұл өте маңызды іс-шаралардың бірі деп айтсақ болады, өйткені бізде қазіргі кезде мынау технологиялардың дамуы арқылы біз көп жағдайда мемлекеттік қызметтің, мемлекеттік органдарының жұмысын жеңілдетуге, оны жаңа деңгейге шығаруға мүмкіндік алып отырмыз. Осы мемлекеттік қызметкерлердің санын қысқарту арқылы олардан үнемделген қаржыны басқа да бір бағытқа, басқа да бір мемлекеттің әлеуметтік жобаларға жұмсақ болады. Ал Қарағанды облысында 6,5 мыңға жуық мемлекеттік қызметкер еңбек етеді. Жыл басынан солардың жұмысына қатысты 50-ден астам шағым түскен. 9-ы тексерістерден кейін жауапқа тартылды. Осындай келеңсіздіктерді болдырмау үшін аймақ билігі біраз жұмысты қолға алды. Оларға тілшіміз Айнұр Абдиева тоқталады. Қазір бас маман қызметін атқарып отырған Айым Алыбекова президенттің кадрлық қорға құжат тапсырған жастардың бірі. Мемлекеттік қызметте 5 жыл тәжірибесі бар. Бұл іріктеудің бірден бір талабы. Кадрлық қорға 35 жасқа дейінгі азаматтар қабылданады. Үміткердің міндетті түрде жоғары білімі болуы қажет. Іріктеуден өткен үздіктер келешекте түрлі саланы басқаратын лауазымға тағайындалады деп күтілуде. Қорға өтудің бірнеше кезеңі болады. Бұл әр мемлекеттік қызметші үшін үлкен мүмкіншілік деп ойлаймын. Және де осы кадрлық резервке түсу арқылы мемлекетіміздің дамуына өз септігімді тигіземін деп сенемін. Мемлекеттік қызметкер болу үшін қазақ тілі мен заңды жақсы білу керек. Үміткерлер арнайы тестілеуден өтеді. 3 жылда бір рет өзінің біліктілігін шыңдап, қызметін әрі қарай жалғастыруға рұқсаттама алады. 2017 жылы Қарағанды облысының 5 мыңға жуық мемлекеттік қызметшісі кәсіптік дайындығын шыңдады. Қорытынды бойынша 250 адамның мансабы жоғарыласа, 4 шенеуніктің көрсеткіші төмен болғандықтан лауазымдарынан босатылды. Президенттік кадрлық резерв құрылайын деп жатыр. Оған ең креативті, ең талантты жастар іріктеледі. Олар тиісті оқудан өтіп, ары қарай осы басшылық лауазымдарға тағайындалып, мына мемлекеттік аппараттың қызметін тиімділігін көтеруге өз әсерін тигізеді. Президент жолдауында шенеуніктердің халықпен тығыз жұмыс істеуі баса айтылған болатын. Осы орайда Қарағандыда барлық мемлекеттік қызметкерлердің басын қосатын бірыңғай үйлестіру орталығы ашылады. Аймақ тұрғындарының барлық өтініштері талданып, олардың орындалуы жіті бақылауда болатынына уәде берді облыс басшысы. Айнұр Абдиева, Василий Савкин, Қарағанды, хабар 24. Мәскеуде Қазақстанның Ресейдегі мәдени күндері басталады. Шара аясында еліміздің танымал эстрада жұлдыздары мен шығармашылық ұжымдары өз өнерлерін паш етеді. Сондай қазақстандық кинематографтардың үздік туындылары көрсетіліп, ұлттық музей жәдігерлерінің көрмесі өтеді. Ауқымды халықаралық мәдени жоба сенбі күні гала-концертпен ашылады. Мәскеуде өткен баспасөз мәслихатында Қазақстанның мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова мен шығармашылық жобаның авторлары өз бағдарламаларын таныстырды. Мәскеу тұрғындарына Астана опера мен Астана балет театрлары, Қазақстан халық әртісі Әлібек Дінішев және «Голос дети» тележобасының жеңімпазы Данелия Төлешова өнер көрсетеді. Ал гала-концерттің өзі Мәскеудің халық шаруашылығы жетістіктері көрмесіндегі Қазақстанның жаңғыртылған павильонын алдында өтеді. Это совершенно уникальный павильон, новый, заново придуманный, современный. Бұл жаңадан салынған заманауи павильон. Ол Нұрсұлтан секілді Қазақстан мен қазақ халқының терең тарихымен қатар, елдің болашаққа ұмтылысын айғақтап отыр. Тәуелсіздіктің 28-ші жылында Қазақстанда таңғаларлық өзгерістер болған. Елдеріңіз заманауи өнерін көрсетіп отыр. Бұл өте маңызды деп санаймын. Главной целью является познакомить зрителей, слушателей. Басты мақсат тыңдармандарды еліміздің жаңа жетістіктері
жетістермен, Қазақстан өнерінде болып жатқан үдерістермен таныстыру. Өз жағынан біз мәдениет, спорт және туризмнің бүкіл салаларында шығармашылық байланыстарымызды кеңейтуге әр қашан дайынбыз және бәрін Қазақстанға шақырамыз. Әзірге айтарымыз осы, хабар 24 арнасы қосулы болсын.